бисмилляхи рахманир рахим сонымен қымбатты тыңдарман бауырлар және әпке қарындастар осы мерекелі исламдағы төрт ереже кітабының біз бүгін соңына жеттік әрі ол автор الله رحمنا بلسن كيلترغين القاعدة الرابعة أن المشرك زماننا أغلظ شركا من الأولين لأن الأولين يشركون في الرخاء ويخلصون في الشدة ومشرك زماننا شركهم دائم في الرخاء والشدة

өйткені ерте замандағы көп құдайшылдар игілік есендікте болған кездерінде аллаһқа теңдес серік қосатын бірақ бастарына бақытсыздық қайғы қасірет түссе оның алдында өз діндерін тазартатын яғни оған ғана құлшылық етіп жалбарынатын біздің кезіміздің көп құдайшылдары үнемі игілік есендікте де бақытсыздықта да аллаһқа теңдес серік қосады бұл жөнінде аллах тағала былай деп айтты қашан олар кемеге отырса Аллақтың алдында дінін тазартып оған жалбарынады ал ол оларды құтқарып құрлыққа шығарса сол уақытта олар аллахқа серік қосады әл анкабуд сүресінің алпыс бесінші аяты бұл осы кітаптағы соңғы ереже автор пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам соларға келген кәпірлердің көп құдайшылығы, қазіргі заманның олардың көбі өздерін мұсылманбыз деп атайтын көп құдайшылдардың, көп құдайшылығынан жеңілірек болатын дейді иә yeah ерте замандағы көп құдайшылдардың көп құдайшылығы жеңілдеу болатын ал қазіргі заманның көп құдайшылдарының көп құдайшылығы қауіптірек қорқыныштырақ не үшін өйткені бүгінгі заманның көп құдайшылдары ерте заманның көп құдайшылдарынан ерекше тек игілікте ғана емес бірақ бастарына қайғы қасірет түскенде өте ауыр жағдайларда да өздерінің жалған құдайларына әулиелерге ізгілерге әруақтарға барып жалбарынады ерте замандағы көп құдайшылдар бастарына қайғы қасірет қиын қыстау сәттер түскенде олар аспан мен көктер мен жерді жаратушыдан басқа оларға ешкім көмектесе алмайтынын түсінетін Әр олар сол кезде тек аллахқа ғана дұға етіп жалбарынатын өздерінің жалған құлшылық ететін объектілерінің барлығын ұмытатын ал қауып кеткен кезде қатер кеткен кезде қайғы кеткен кезде олар өздерінің дініне өздерінің пұтқа табынушылық рәсімдеріне қайта оралатын ал бүгінгі күннің көп құдайшылдары тіпті ең ауыр сынақтар кезінде де аллахтан емес өздерінің әулиелерінен ізгілерінен қабірде жатқан шейхтардан әруақтардан дұға етіп жалбарынуын тастамайды өздерінің жалған құдайларына жалбарынуын тастамайды егер Аллах сол ерте замандағы ауыр қиыншылықтар кезінде аллахқа ғана жалбарынатын ал игілікте болғанда өздерінің ізгілеріне дұға етіп жалбарынатын өздерінің пұттарына жалбарынатын мүшриктерді кәпір деп айтқан болса онда бүгінгі күні үнемі аллаһқа қайғы қасірет кезінде де қуаныш кезінде де серік қосатын және өздерінің әулиелеріне ізгілеріне жалбарынатындар туралы не айтуға болмақ олар бастарына ауыр қайғы түскен кезде де жалғыз аллаһқа жалбарынбайды керісінше жағдай қаншалықты ауыр болған сайын олардың да соншалықты көп құдайшылығы ауыр бола береді олардың да көп құдайшылығы соншалықты күшті бола береді олар соншалықты өздерінің салиқалы әулиелерінен немесе әруақтарынан көбірек сұрайды аллахтан сұраудың орнына содан кейін шейх осы жерде бір маңызды ескертпе жасайды ол біз бұл мәселені зерттеп жатқанымыздың себебі және бұл көп құдайшылық, және күпірлік деп айтып жатқанымыз оның мақсаты ең алдымен өзімізді өзіміз және басқаларды яғни біздің айналамыздағы адамдарды көп құдайшылықтан қауіпсіз ету үшін өздерін мұсылманбыз деп атап жатқан адамдарды осы өте ауыр күнәдан ескертіп сақтандыру үшін бірақ ешбір жағдайда жеке адамдарды көп құдайшылықпен күпірлікте айыптауға болмайды бұл мәселе жайлы жалпы айту керек яғни адамдарға құрандағы аллах тағала жеке күнәларды күпірлік және көп құдайшылық деп атайтын дәлелдерді атап өзімізді және басқа адамдарды көп құдайшылықтан, тозақтан сақтандыруымыз керек қарапайым адамдар біріне бірі атауларды іліп және жеке адамдарға жеке тұлғаларға қатысты шариғат үкімдерін шығаруларына жол беруге болмайды өйткені адамды діннен шығару тәкфир яғни оны кәпір деп айту ол ғалымдар мен қадый, шариғи соттардың ғана құзыреті мұсылман мемлекеттерінде бұл үшін арнайы қызметтер бар олар бұндай мәселелердің барлық егжей тегжейліктерін зерттеп содан кейін барып шешім шығарады өйткені адамды ислам дінінен шығару өте қатал шарттарға ие және бұған жол бермейтін бөгет болатын жағдаяттар болады мысалы адам білмейді немесе ол ессіз болады немесе ол бір эмоционалдық тұрғыдан өзін танымайтындай жағдайда болады қалай болғанда да бұл қарапайым адамдардың құзыреті емес сондықтан да адамды күпірлікте айыптауға тыйым салынған егер ғалымдар әлдебір адамға оның күпірлігі туралы үкім шығарса тек сонда ғана бұл үкімді олардың артынан ол кәпір шейх оны исламнан шығарды деп айтуға болады бұл жерде ғалым дегенде де біз өзіміз қарапайым адамдар ғалым санап жүрген адамдар емес үлкен көпшілікке атақты оларды жалпы мойындайтын ғалым ретінде адамдар әрі жалпы осындай өте күрделі мәселелердегі пәтуалар мысалы талақ мәселесінде тек ғалымдар береді сондықтан да осындай мәселелерде немесе басқа да талақ мәселелері сияқты мәселелерде тек солардан пәтууа сұрау керек ал біздің мақсатымыз адамдарды көп құдайшылықтан, және өзімізді көп құдайшылықтан сақтандыру ең бірінші кезекте өзімізді содан кейін өзіміздің айналамыздағы жақындарды біз көп құдайшылықпен ширктен көпірліктен сақтандыруымыз керек бірақ өзіміздің құзыретімізде болмаған адамдарды діннен шығару мәселелерімен айналыспауымыз керек аллах тағала бұл біз оқыған кітапты біз үшін пайдалы етуін сұраймыз әмин деп шейх хайтам өзінің шархын аяқтайды аллах тағала осы ісімізді қиямет күні біздің мизан таразымызда ауыр салмақты істерімізден етуін сұраймыз. Аллахумма ла адуля илля анта! астағфирука Уа атубу иләйк